Бүгінгі дәрісіміз таныс та бейтаныс Нәзір Төреқұлов есімі. Нәзір Төреқұлов 1892 жылы туып, 1937 жылы сталиндік репрессияның құрбанына ұшыраған адам. Неге таныс және бейтаныс Нәзір дейміз? Мұның бірінші себебі Нәзір Төреқұлов кеңестік заманда репрессияға ұшырағаннан кейін халық жауы боп есептеліп 1958 жылға дейін ақталғанға дейін атын атауға оның еңбегін дәріптеуге тыйым салынды. Екіншіден Нәзір Төреқұловтың ұлты өзбек деп есептелініп келді. Оның себептері бар. Біріншіден Нәзір Төреқұлов көптеген зерттеушілердің деректері бойынша Өзбекстанның Қоқан қаласында туған. Сонда ер жеткен, білім алып, азамат болып, еңбекке, саясатқа араласқан адам. Ал енді Нәзір Төреқұловтың туған жері туралы, ұлты туралы әр түрлі пікір таластар әлі күнге дейін бар. Біріншіден Нәзір сыртқы істер министрлігінде өзінің толтырылған, өз қолымен толтырған анкетасында ұлтым қазақ, тілім ана тілім өзбек тілі деп жазған. Мұның себебі өзбек тілі деп жазатын мынау Орта Азияның орталығы, ол кезде Түркістан деп аталады. Патша заманында және кеңес үкіметі алғаш орнаған кездері қазіргі өзбек, түркмен, тәжік, қырғыз, қазақ жерлерінің біраз бөлігі Түркістан кеңестік социалистік автономиялық республикасы деп аталды. Міне осының орталығы Ташкент қаласы болды. Сондықтан да ол кездегі көптеген газет журналдар болсын, кітаптар болсын, іс қағаздары болсын көбіне өзбек тілінде жүргізілді. Және Нәзір Төреқұлов жастайынан, яғни 1920 жылға дейін, 20-22 жылдарға дейін осы Ташкентте, Қоқанда, Ферғана жерінде еңбек еткеннен кейін өзбектермен көп араласты. Және сол кезде өзбек қайраткерлерді Түркістанда ықпалы болды едәуір. Бұл бір. Ал енді туған жері туралы пікірталастарға тоқталайық. Мынау Ыбырай Қажы Смайылов осы Нәзір Төреқұловтың әулетінен тараған туысы болып табылады. Нәзір Төреқұловты зерттеу негізінен тәуелсіздік кезінде басталды. Міне осы кісі және бірқатар зерттеушілер, мысалы Жолтай Әлмашев, Тайыр Мансұров, тағы басқа кісілер осы Нәзір Төреқұлов қазіргі мына Түркістан қаласының маңындағы Қандөз деген ауылда туған деп есептейді. Бұл туралы кезінде мына башқұрт зерттеушілерінің деректерінде де айтылады. Өйткені бұл зерттеушілер Нәзір Төреқұловтың замандастарымен болған әңгімелерінде берген сұхбаттарында өзінің ұлтым қазақ, Түркістан маңында Қандөз деген ауылда туғанмын деп айтқандарын алға тартады. Міне жаңағы бейтаныс Нәзір Төреқұлов деп айтып отырғанымыздың себебі осы. Енді Нәзір Төреқұлов кім? Бұл ең алдымен мемлекет және қоғам қайраткері. Жаңа алдында бір айтып өткендей, 1920-22 жылдар Нәзір Төреқұлов осы Түркістан автономиялық кеңестік республикасының басшы қызметтерінде болған адам. Сондықтан да 2 жыл мемлекет басқару ісінде тәжірибе жинаған. Енді Нәзір Төреқұлов жан жақты білімді дарынды адам болған. Бұл кісі журналист, бұл кісі баспагер, бұл кісі сыншы, бұл кісі жазушы, және ең басты еңбегі дипломат. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби дипломат. Енді Нәзір Төреқұловты былайғы зиялы қауым тәуелсіздік жылдары және оның алдындағы жылдары шамалы болса да зиялы қауымның біраз бөлігі білді. Қазіргі күнге дейін біледі. Бірақ
Назыр Төрекуловтың осы есімін білген мен оның түрлі қызметтер атқарғанын естіп біліп жүрген мен жалпы дипломатиялық қызметін көп біле қоймайды. Назыр Төрекулов дипломат ретінде Кеңес одағында белгілі тұлға болды. 1928-1936 жылдары Назыр Төрекулов Сауд Арабиясында 8 жыл Кеңес одағының өкілі, алғашқыда консул, бас консул, одан кейін елші болып қызмет атқарған адам. Бұл сирек құбылыс. Кеңестік дипломатия тарихында Қатарынан 2 мерзім елші болу деген өте сирек кездескен жағдай екен. Мұның өзінен көрініп тұр, Назыр Төрекуловтың кәсіби шеберлігі мол, өзіне тапсырылған міндетті мүлтіксіз абыроймен және жақсы атқарғандығының себебі. Ал енді Назыр Төрекуловтың елші болып барған ел туралы, яғни Сауд Арабиясы туралы аз кем мәлімет бере кетейік. 1926 жылы тәуелсіз ел болып құрылған Сауд Арабиясы алғашқыда Хиджаз және Неджд корольдігімен қосылған аймақтар елі деп аталды. Ал оны құрған Абдель Аль-Азиз деген король, Сауд Арабиясының королі. Міне, бұл кісінің есімімен жаңағы айтылған Хиджаз және Неджд корольдігі және қосылған аймақтармен бірге 1932 жылдан бастап Сауд Арабиясы деп аталды. Сондықтан да біз өзіміздің дәрісімізде қазіргі тілмен түсінікті болу үшін Сауд Арабиясы деп айтамыз. Енді Назыр Төрекулов қалай бұл дипломатиялық жұмысқа келді? 20-шы жылдары Кеңес одағы Сауд Арабиясымен қарым-қатынас орнатуға мүдделі болды. Екінші жағынан Сауд Арабиясы да бұған мүдделі болды. Кеңес одағы мен екі елдің арасында дипломатиялық қатынас орнатуға. Өйткені тәуелсіздігін жаңа алған елге халықаралық қолдау керек, оны әлем елдері мойындау керек. Ал Кеңес одағы бәрімізге мәлім 17-ші жылы Қазан төңкерісі нәтижесінде әлем тарихында алғаш рет социалистік мемлекет ретінде құрылды. Ал енді капиталистік дүние Кеңес одағын бірден мойындай қойған жоқ. Ірі алпауыт елдер алғашқы кездерде Кеңес одағын мойындамай, оған саяси, дипломатиялық, экономикалық блокада жасады, яғни оқшаулады. Сондықтан да Кеңес одағы да Сауд Арабиясы да бір-бірімен қолдауға зәру болды және мүдделі болды. Міне осы себептен Кеңес одағы тәуелсіздігін жариялаған Сауд Арабиясын бірінші болып мойындады, онымен дипломатиялық қатынас орнатты. Алғашқы кезде Кеңес одағының Сауд Арабиясындағы консулы болып ұлты башқұрт Керимов тағайындалды. Бірақ оғысы Сауд Арабиясында бір жарым жылдай ғана уақыт еңбек етті де елге қайтуға мәжбүр болды. Сауд Арабиясында дипломатиялық жұмыс атқару қиын да күрделіс болды. Ең алдыменен табиғаты өте қолайсыз болды. Құм, шөл, ыстық, аптап және мұнда тропиктік аурулар, безгек ауруы, тырысқақ ауруы, тағы да басқа жұқпалы аурулар жиі болып тұрды. Дәрі-дәрмек, дәрігерлік қызмет деген Сауд Арабиясында қат дүние болды. Сондықтан да мұнда барған қызмет еткен адамдар көбіне жиі ауырып қалатын. Міне бұл жағдайда, яғни Сауд Арабиясында жұмыс істеуге едәуір қолайсыздық туғызды. Және екінші жағынан Сауд Арабиясында дипломатиялық жұмыс атқарудың қиындығы басқа мемлекеттер, осы Сауд Арабиясындағы
түрлі қызметте болсын, немесе дипломатиялық жұмыста болсын, Кеңес одағының дипломаттарын шеттетуге тырысып отырды. Әзіресе Англия мемлекеті. Сауд Арабиясы ұзақ жылдар Осман империясының, одан кейін Англияның ықпалында болып келді. 20-шы жылдары Сауд Арабиясында Англияның үстемдігі ықпалы басым болды. Ал Сауд Арабиясының негізін қалаған жаңағы Сауд Султан, немесе король Англия үстемдігінен құтылуға тырысты. Ол үшін Кеңес одағынан қолдау күтті. Міне осы себепті яғни Кеңес одағы бұл елде дипломатиялық миссияны ашқан болатын. Енді Нәзір Төреқұловтың қалай дипломат қызметіне жіберілгені туралы тоқталсақ. Нәзір Төреқұлов жаңа айтып кеттік, мемлекет басқару тәжірибесі болды. Екіншіден бұл кісінің даярлығы мол болды. Шет тілдерін білді. Неміс, француз, ағылшын тілдерін білді, түрік тілін білді бұл кісі. Ал енді мына Орта Азиядағы қазақ, өзбек, түркмен, тәжік, қырғыз тілдерін және орыс тілін білуі өз алдына. Яғни полиглот Нәзір Төреқұлов. Екіншіден бұл кісі шығыс мәдениетін, шығыс елдерінің тарихын, салт-дәстүрін жақсы білді. Және Кеңес одағы үшін бір қолайлы жаңағы дипломатиялық жұмысқа қолайлысы мұсылман дінінің ұстанған адам, мұсылман өкілі. Міне осы себепті Нәзір Төреқұлов жаңағы Сауд Арабиясында дипломатиялық қызметке жіберілді. Ол кезде елшілік қызметке сырт елдерге жіберетін адамды партияның орталық комитетінде, сыртқы істер министрлігінде сүзгіден өткізетін. Оның саяси сенімділігі, оның маркстік-лениндік идеяға беріктігі, адалдығы, білімдарлығы, кәсібилігі осының бәрі ескерілді. Сталин, Калинин, сол кездегі сыртқы істер халық комиссары Чичерин, одан кейін болған Литвинов, сыртқы істер халық комиссариатының басқа да басты қызметкерлері Нәзір Төреқұловтың кандидатурасын осы елге жіберуге келісті және қолдады. Сөйтіп Нәзір Төреқұлов Сауд Арабиясына өзінің екінші жұбайы мен бұл кісі екі рет үйленген адам Нина Александровна деген дәрігер 28-ші жылы аттанды елшілік қызметке. Ол кезде Сауд Арабиясында басқа елдердің де жаңа жоғарыда айтып кеткендей дипломаттары болды. Дипломатиялық корпус Джидда қаласында орналасты. Ал енді бәрімізге мәлім Сауд Арабиясында ислам дінінің қасиетті орындары бар. Мекке және Медине қалалары. Мынау бір ерекшелігі король және султандар мына ұлттық діни мейрамдарына байланысты жиындарды, кейде қабылдауларды Мекке қаласында өткізетін. Ал енді бұл ислам дінінің қасиетті ошағы болғандықтан өзге діндегі адамдарды дипломат болса да Мекке қаласына жібермейтін. Ал Нәзір Төреқұлов Кеңес одағының елшісі болса да, қызыл большевик болса да, мұсылман болғандықтан және өзінің қабілеті арқылы араб билеушілерінің, сұлтандарының сеніміне ие болып, құрметіне ие болып, мұндай кедергіге тап болған жоқ. Нәзір Төреқұлов білді, мұсылман елі болғандықтан ислам қағидаттарын білуі, сақтауы оның жұмысын жеңілдететін. Сондықтан да Нәзір Төреқұлов осы елде дипломатиялық қызметте болғанда 2-3 рет Меккеге қажылыққа да барды. Әрине жаңағы корольдің, Сауд королінің рұқсатыменен, қолдауыменен. Нәзір Төреқұлов ең алдымен дипломатиялық миссияның дәрежесін көтерді. Мен жаңа жоғарыда айтып өттім, ол алғашқыда
бас консул дәрежесінде барып, 1930 жылға дейін осындай лауазымда қызмет етті. Ал енді өзінің және елінің мәртебесін көтеру үшін Сыртқы істер министрлігіне, Кеңес одағының басшылығына өтініштер жазып, бұл елде консулдық лауазымды елші өкілетті елші дәрежесіне көтеруді ұсынды. Сөйтіп 1930 жылы Нәзір Төреқұлов Кеңес одағының Сауд Арабиясындағы өкілетті елшісі дәрежесін алды. Нәзір Төреқұловтың алдына қойған ең басты міндет Кеңес одағының дәрежесін беделін көтеру, сауда экономикалық байланыстар орнату, сөйтіп мына шығыс елдерінде, араб дүниесінде Кеңес одағына қолдау табу, сөйтіп мынау Кеңес одағын қоршаған экономикалық блокаданы оқшаулауды бұзу болатын. Бұл міндетті дипломат ретінде Нәзір Төреқұлов өте жақсы орындап шықты. Ол осы елге келгеннен кейін алдымен Сауд Арабиясын тарихын, мәдениетін, салт-дәстүрін, елдің ішкі экономикалық саяси жағдайын терең зерттеп білуге ден қойды. Сол себепті араб тілін ең алдымен үйренді. Нәзір Төреқұлов өзі мына Қоқанда болғанда, Өзбекстан жерінде 2 жыл діни оқу оқыған адам, Құранды, шариғатты жақсы білді. Бірақ бұл елге келгеннен кейін Нәзір Төреқұлов бір қиындықты көрді. Яғни мына Құран тілі, әдеби діни тіл ауызекі қолданыстағы араб тіліне келе қоймайды екен. Сондықтан да Нәзір Төреқұлов былай деп жазды. Елшінедегі Сыртқы істер министрлігіне. Бұл жерде Құрандағы әдеби тілмен бір қорап сіріңке де ала алмайды екен, өйткені түсіну қиын. Сондықтан да тез арада маған араб тілін үйрену қажет болды деп. Бұл міндетті де жақсы орындады. 5-6 айдың ішінде араб тілін еркін сөйледі. Араб тілін білуі және басқа да көп тілдерді білуді Нәзір Төреқұловтың беделін өсірді. Тек қана Сауд Арабиясында корольдің, сұлтандардың және басқа да басшылықтағы адамдардың алдындағы беделін өсіріп қоймай, сол елдегі басқа дипломаттардың алдында да беделін өсірді. Өйткені Нәзір Төреқұлов емін-еркін араб тілінде сөйлегеннен кейін корольге, сұлтандарға және министрге, Сыртқы істер министрлігіне, Жидда қаласының губернаторына, саудагерлерге, сол елдің саудагерлеріне біршама түсінікті болды. Мұсылман болғандықтан, тіл білгендіктен және өте білімді, тез тіл табысатын жұғымды адам болғандықтан олар жылы қабылдады. Басқа мынау Еуропа елдерінің дипломаттарына қарағанда. Сондықтан да Нәзір Төреқұлов та сол Саудиядағы шетелдік дипломатиялық корпус өздерінің дуайен етіп сайлады. Дуайен деген енді сол дипломаттардың ақсақалы тәрізді. Бұл енді ресми қызмет емес, қоғамдық қызмет тәрізді. Анау Сауд билеушісі қабылдаған кезде дипломаттарды, соның бір жағында, бірінші орында жаңағы Нәзір Төреқұлов отыратын болды. Ал енді қалған Европа дипломаттары қанша беделді елдер болса да, одан кейінгі орындарға жайғасты. Міне, бұл Нәзір Төреқұловтың дипломат ретіндегі беделін көрсетеді. Енді Нәзір Төреқұловтың жаңағы Кеңес мемлекетінің үкіметінің тапсырысын қалай орындағанын әрі қарай таратып айтсақ, сауда байланыстарын орнатуға тырысты және оны біршама іске асырды. Кеңес одағынан ұн, қант, цемент, қару-жарақ, түрлі нелер, заттар, металл, мысалы, бұйымдары тағы басқаларды әкеліп, оны Сауд Арабиясына қажет бұлардың бәрі.
соларды сатуға жолға қойды. Тиімді бағамен әрине. Ал енді мынау сонымен бірге бір қызықты дүние, Нәзір Төреқұловтың еңбегінің арқасында Сауд Арабиясының үкіметі Кеңес одағымен келісім жасады. 100 мың жәшік мұнай өнімдерін сатып алуға. Ол кезде мұнай өнімдері дегеніміз керосин және бензин. Мына Сауд Арабиясында тәуелсіздік алғаннан кейін, өз алдына жеке мемлекет болғаннан кейін Европа елдерінен кемелер мен автомобильдер сатып ала бастады. Анау султандар, король отбасы және басқалар автомашинамен жүруге көші бастады. Бұрын енді түйемен, атпен өмір сүрген көлік ретінде пайдаланған халық болса да. А оған енді жанар жағармай керек. Міне сол себепті Нәзір Төреқұловтың жаңағы белсенділігінің арқасында Сауд Арабиясы Кеңес одағынан пароходпен 100 жәшік керосин, 50 жәшік керосин және 50 жәшік бензин сатып алды. Мұны сол кездегі қаржы министрі пароходқа келе жатқанда өзі қарсы алып, қуанып, жаңағы зат кеңестік заттарды алды. Бұл оңай болған жоқ. Осы келісімді жаңағы жанар жағармай кеңес үкіметінен сатып алуға Англия үкіметі, Бельгия үкіметі, Франция үкіметтері кедергі жасауға тырысты. Өйткені олар өз тауарларын өткізу керек. Сауд Арабиясында өз ықпалдарын жүргізуге тырысқан болатын. Ал жаңағы 50 жәшік бензин мен 50 жәшік солярка, ол кезден әрине автомобильдер көп емес, саусақпен санарлықтай ғана соларға жұмсалды. Бұл Сауд Арабиясының бір жылдық қолданатын жанар жағармайының көлемі екен, жаңағы алынған. Бұл бензин келісімі Сауд Арабиясы мен Кеңес одағының арасындағы сауда экономикалық байланыстағы бір үлкен бір жаңалық болды. Бұл бір. Нәзір Төреқұловтың тағы да бір екінші осы экономикалық сауда байланысындағы жемісті еңбегі Нәзірдің араласуы мен Кеңес үкіметі Сауд Арабиясына автоматты телефон станциясын орнатып берді, сый ретінде. Сауд королі, жаңа Саудтың өзі бірінші рет тұсаукесерін ашып, телефонмен сөйлесіп, Нәзір Төреқұлов екінші болып, міне осындай Сауд Арабиясында бұрын болмаған жаңағы телефон станциясы орнатылды. Бұл да үлкен жаңалық болды. Бұған әрине Сауд елінің басшылары, қызметте, жоғары қызметтегі адамдары дән риза болды. Сондықтан да анау сыртқы істер министрі сол кезде Нәзір Төреқұловты еліне еңбек демалысына аттанарда өзі арнайы пароходқа құрметпен шығарып салған. Мұндай құрмет басқа Сауд Арабиясындағы бірде бір шетелдік дипломатқа көрсетілмеген екен. Ал енді осының бәріне оңайлықпен келген жоқ. Нәзір Төреқұлов 3 жылдай жаңағыдай қиын табиғи жағдайларға, саяси жағдайларға қарамастан 3 жылдай ешқайда еңбек демалысына бармай, тер төгіп еңбек етті. Осының жаңағы нәтижесі жаңа жоғарыда айтып өткендей болды. Нәзір Төреқұлов сонымен бірге Сауд королінің отбасына, жоғары қызметтегі адамдарына, тек қана оларға емес қарапайым халықтарға да бір жақсы қызмет ұйымдастырды. Жаңа мен жоғарыда айтып өттім, бұл кісінің жұбайы дәрігер болатын. Сондықтан да Қазақстан елшілігінде медициналық пункт ашты. Сонда жаңағы жоғары эшелондағы Сауд қызметкерлерін емдеді, қарапайым адамдарды да емдеді. Тіпті Сауд королінің мұрагері баласы Фейсал деген ханзада безгек ауруына ұшырап ауырған кезде осы орыс дәрігері Нәзірдің жұбайы емдеп жазды. Сонымен бірге
Мынау бір Сауд Арабиясындағы қат мамандық дәрігерлік қызмет, соның ішінде бір тіс дәрігерлік екен. Тіс ауыратын адамдар көп болды мекен, сондықтан да осы мәселен шешу үшін Нәзір Төреқұлов кеңес үкіметінің рұқсаты мен бірнеше қатынас хаттарын жолдап тіс дәрігерін алғызады. Сөйтіп араб жоғары билеуші тобындағы адамдарды жаңағы тіс дәрігері үлкен көмегін көрсетіп емдейді. Сонымен бірге Нәзір Төреқұлов дипломатиялық елшілікте болған өз қызметкерлерінің де мұң мұқтажын, денсаулығын үнемі қадағалап, олардың аман есен жақсы қызмет атқаруын қадағалап отырды. Олардың кезекті еңбек демалысына баруына, тиісті тамақтарын, яғни дәмді тамақтармен қамтамасыз етілуіне көңіл бөлді. Ал енді адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін кейде елшілікке кездейсоқ, мына моральдық тұрғыдан әлсіздеу адамдар да келіп қалатын кез болған екен. Бірде мынау аудармашы да керек болған, өйткені мына араб нелерімен қызметіндегі адамдармен, сосын мына газет журнал қызметіндегі адамдармен сұхбаттар беру, оларға материалдар беру керек болған кезде олармен жұмыс істейтін араб тілін білетін, жетік білетін аудармашы керек болған. Міне Нәзір Төреқұловтың кезінде бір аудармашы қолайсыздау адам болады. Араб тілін жетік біледі, жақсы маман, бірақ мінезі шәлкес, әйелімен жиі ұрысып, шу шығарып, яғни дипломатиялық қызметтегі адамның беделін түсіреді. Міне мұндай адамды Нәзір Төреқұлов қайтадан елге қайтаруға мәжбүр болады. Ал енді одан оның алдындағы аудармашы Беккинин деген мына жаңағы неден ауруға ұшырап, жұқпалы ауруға ұшырап Сауд Арабиясында қайтыс болып кеткен еді. Міне Нәзір Төреқұлов сонымен бірге мынау өзіне дипломатиялық жұмысына қажет түрлі мәліметтер алуға, байланыстар жасауға, өзін қолдайтын король алдында министрлікте, сыртқы істер министрлігінде сол елдің қолдайтын адамдар болу үшін оларға түрлі кәдесыйлар жасап, мысалы мынау шай ыдыс жабдықтарын, немесе Жидда қаласының құлағының мүкісі бар, ауыр естейді құлағы, губернаторына есту аппаратын алғызып сыйыр ретінде тартады. Сосын кейбір құнды кітаптарды араб тілінде болсын нетеді, сыйлайды жаңағы қажет адамдарына. Содан кейін Сауд Арабиясындағы зиялы қауым өкілдерімен, ғалымдарымен араласып, олардың да қажетін шешіп береді. Мысалы, 11-ші ғасырдағы араб саяхатшысы мынау Ресейге, қазіргі Орта Азия жеріне дейін барған, міне соның барған кітабы орыс тіліне аударылған еді. Соның жаңа кітабын Сауд Арабиясының ғалымдарына жеткізіп береді. Сосын Кеңес одағының имиджін, дейді, беделін көтеру үшін оны Сауд Арабиясына, араб дүниесіне, шығыс елдеріне кеңінен танымал қылу үшін түрлі деректі фильмдер алғызады, газет журналдар алғызады, шығыс тілдерінде жазылған, орыс тілінде жазылған, соларды таратып, яғни Кеңес одағын араб елінде кеңінен танытуға пайдаланады. Енді осының бәрі де бір жағынан Кеңес одағының үкіметінің, оның сыртқы істер комиссариатының қолдауымен бәрі тамаша жақсы жүрді деуге болмайды. Әсіресе 30-шы жылдардан былай қарай Кеңес одағының басшысы Сталин әсіресе мынау шығыс елдеріне, араб елдеріне қарағанда басымдықты мына Европа елдеріне қарай бұра бастады. Сол елдермен тығыз қарым-қатынас жасауға, сол елдермен сауда экономикалық, дипломатиялық байланыстар жасауға бағытын бұра бастады. Бұл, яғни Нәзір Төреқұловтың
шығыс елдерімен, араб елдерімен қарым қатынас жасауына, онымен ынтымақтастықты кеңейтуіне кедергі жасады. Және Сауд Арабиясы да әрқашан король, оны қолдап, не айтса соның бәрін орында отырып деуге болмайды. 1932 жылы мынау Фейсал жаңа корольдің мұрагері Нәзір Төреқұловтың ұйымдастыруымен әрине араласуымен Кеңес одағына 9 күндік ресми сапарға келді. Міне сол кезде екі елдің арасында бірқатар келіссөздер жүрді. Яғни жақсы қарсы алды Совет үкіметі оны. Москва, Петербург, тағы басқа қалаларды аралатты, театрларға апарды, кездесулер ұйымдастырды. Бірақ бір мәселе жөнінде қанша дипломатиялық сыпайыгершілік екі жақ танытқанмен келісе алмай қалды. Бұл мынау қаржылық мәселесіне байланысты болды және кредитке байланысты болды. Фейсал Сауд королінің атынан 150 миллиард кредит сұрады. Кеңес үкіметі мұны беруге ықылас танытпады. Жаңа жоғарыда айтып өткендей, олар батыс елдеріне қарай өзінің бағытын өзгерте бастаған болатын. Және екінші бір түйткілді мәселе екі жақтың ортақ тіл табыса алмауының делегацияның жаңағы қаржылық мәселесі болды. Өздеріңізге мәлім, мына Мекке қаласына әлемнің барлық мұсылман елдерінен қаржылыққа барады. Міне осы қаржылыққа Кеңес одағынан да көп болмаса да бірен-саран деп қаржылыққа келетін адамдары болған. Ал Кеңес анесі Сауд королі Кеңес одағынан 100 мың адамды жыл сайын қаржылыққа жіберуге рұқсат беруді сұрады. Міне сол кезде екі елдің арасында достық ынтымақтастық туралы келісім шарт жасауға дайын екенін білдірді. Бірақ Кеңес үкіметінің саясаты, идеологиясы бәрімізге мәлім дінге қарсы болды. Соның ішінде ислам дініне де. Мұншама 100 мың адамды жыл сайын қажылыққа жіберуді Кеңес үкіметі қауіпті деп санап, оған келіспеді. Міне сөйтіп екі елдің арасында жаңағы достық ынтымақтастық туралы келісім жасалмай қалды. Бірақ Нәзір Төреқұлов қандай қиындықтар болса да өзінің дипломатиялық қызметін абыроймен атқарды. Дегенмен 30 жылдардың ортасына қарай жағдай күрделенді. Көре алмайтын адамдар да болды. Және мынау батыс елдерінің барлаушылары мекен, әлде дипломаттары мекен Кеңес одағын оқшалауға тырысып, түрлі ақпараттар, жалған ақпараттар таратып, Кеңес үкіметі дипломатиялық миссиясының ықпалын Сауд Арабиясындағы әлсіретуге әрекет жасады. Мұның үстіне жаңағы Сталиннің күдікшілдігі және репрессия саясаты мұның үстіне май құйғандай болды. Сөйтіп Нәзірдің үстіне дипломат ретінде жүрсе де екі рет 8 жылға жоқ қызметін жақсы атқарып келсе де қара бұлт үйірілді. 1936 жылы Нәзірді жаңағы дипломатиялық қызметінен босатып, оны Мәскеуге шақырып алды. Оның үстінен түрлі жаңағы жалған жалалар жабыла бастады. Түркияның пайдасына тыңшылық жасаған екен. Мынау Арабия елінде жүргенде бүкіл шығыс елдерін, мұсылман елдерін бәрін біріктіріп, Кеңес одағына қарсы қоюға тырысқан екен. Сөйтіп Кеңес үкіметіне қарсы саясат жүргізген екен. Осындай антисоветтік диверсиялық әрекеттерге баруға әрекеттенген екен деген жалған жалалар жабылды.
Алғашқы кезде Мәскеуге шақырып алғанмен 36 жылының басында бір жылға жоқ жұмыс берді. Мынау шығыс елдерін шығыстану институтында дейміз қазіргі тілмен айтқанда ғылыми жұмыста болды. Дәрістер оқыды. Мынау бұрынғы баспа жұмыстарына қолғабысын тигізді. Бірақ бұл уақытша ғана нәрсе болды. 1937 жылы Нәзірді тұтқындап, жаңағыдай жаламен халық жауы деп үкім шығарып, сол күні Нәзірді ату жазасына кесіп, ол үкімді орындады. Сөйтіп, Нәзір есімі тарихтан 58 жылға дейін өшірілді. Ал бұл Нәзірдің, одан кейін Нәзірдің орнына жаңа Хакимов деген, Керим Хакимов деген, оның алдында болған ел, не, консул болған адамды қайта жіберді. Бірақ ол кісіде көп жұмыс деген жоқ, бір жарым жылдай ғана жұмыс істеп, онда Мәскеуге шақырып алып, жаңағыдай халық жауы деп атып жіберді кеңес үкіметі. Осының бәрі Сауд Арабиясы мен Кеңес одағының арасындағы дипломатиялық байланыстың үзілуіне әкелді. Сауд королі Нәзір Төреқұловты, жаңағы Керим Хакимовты жақсы сыйлаған, құрметтеген, сенген адамдары болатын. Мұны өзін қорлағандық деп қабылдады Сауд королі. Екіншіден, мұсылман елшілеріне жасалған қастандық деп бағалады. Сөйтіп, 1938 жылы Сауд Арабиясы королі, жаңағы Абдель Сауд, Аль Сауд, Кеңес одағымен дипломатиялық қатынасты үзді. Бұл үзіліс 1990 жылға дейін, Кеңес одағы құлардың алдына дейін жалғасты. Ал енді әрине өзімізге мәлім, ол кезде Қазақ Республикасы одақтас республика болғанмен Кеңес одағының құрамында шетелдермен дербес саясат жүргізген жоқ. Осылайша Кеңес одағы Сталиннің кертартпа саясатының жаңа нәтижесінде Сауд Арабиясынан былайша айтқанда қол үзді. Бұл қиын жағдай деуге болатын еді. Бір қызығы осындай факты. Жаңа Сауд Арабиясы керосин мен бензин сатып алды дедік қой. Ал қазір Сауд Арабиясы мұнай қоры жөнінен әлемде екінші орын алады. Венесуэладан кейін. Әлемде мұнай өнімдерін сататын өте бай ел. Ал жаңа 30 жылдары мұнай әлі табылған жоқ болатын. Ол кезде 30 жылдардан былай қарай Американың, Англияның көмегімен Сауд королі мұнай іздестіру жұмыстарын бастады, тапсырды, дәлірек айтқанда. Бірақ ол мұнай емес, тұщы су, ауыз су іздеген болатын. Сауд Арабиясында су өте қат. Сондықтан да су іздейміз деп жүріп, жаңағы нелер іздеушілер, бұрғылаушылар Сауд Арабиясының бірнеше жерінде мұнайдың мол қор бар екенін көреді. Сөйтіп, корольге айтқаннан кейін Сауд королі мұны американдықтарға береді, компанияларға. Осы жерді бұрғылауды, мұнай өндіруді, сосын оның пайдасын бөлісуді. Ал егер жаңағы кеңес үкіметі көрегендік танытып, осы мұнай барлауды өздерінің қолына алғанда қатынасты үзгізбегенде, мәжбүр етпегенде үзуге, мол байлық мүмкін сол кезде кеңес одағының қолында да болған болар еді. Сауд Арабиясы кеңес үкіметінің жаңағындай қателігін, озбырлығын дипломаттарға жасалған кешірген жоқ. Мынау 1979-89 жылдары кеңес әскері Ауғанстанға
кирип соғыс жүргүзгөн кезде әгі интернационалдык көмөк деген сылтау менен Ауғанстан мусулман эли ғой. Міне Сауд Арабиясы ауған оппозициясын, ислам оппозициясын, яғни маджахеттерді қолдап отырды. Қаржылай, қарумен қолдап кеңес үкіметіне өзінің қарсылығын, наразылығын білдіріп отырды. Енді бір таңғаларлық жағдай Сауд Арабиясында билік ауысқан мен, бірақ енді билік сол Әл-Сауд ұрпақтарының қолында. Нәзір Төреқұловты да, жаңағы Керим Хакимовты да, ислам ұлтының өкілдері, жаң мұсылмандар, дипломат болған, ұмытпаған екен. 1992 жылы Қазақстан тәуелсіздік алып, шетелдермен дипломатиялық қатынас орнатқан кезде, Сауд Арабиясына да дипломатиялық қатынас жасау туралы ұсыныс жасайды. Сауд Арабиясы қабылдайды. Енді 92 жылы дипломатиялық қатынас орнатқаннан кейін жаңағы Сауд Арабиясында нелер елшілік ашылу керек, ғимарат керек, ол үшін не ғимарат сатып алу керек, немесе салу үшін елшілік ғимаратын жер учаскесі керек. Міне сол кезде ненің Сауд билігіне өтініш жасаған кезде олар былай депті. Нәзір Төреқұловты жаңа бәрін біледі ғой. Сіздерге бөлінген жер міне 70 жыл бойы күтіп отыр сіздерді. Жерлеріңіз дайын, жер учаскесі қандай көлемде, қандай бағамен жаңағы елшілік ғимаратын салам десеңіздер, мархабат деп жауап берген екен. Міне осының бәрі де жаңағы тарихта қалған екі елдің арасында дипломатиялық тарихында өзіндік орын алған Нәзір Төреқұловтың үлкен еңбегі. Мынау Нәзір Төреқұловтың еңбегін Кеңес одағының үкіметін, Ресей үкіметін басқарған, сыртқы істер министрлігін басқарған академик, үлкен ғалым Евгений Примаков былай деп бағалапты. Кеңестік дипломатия тарихында Нәзір Төреқұловтың алатын өзіндік ролі бар, орны бар деп бағалаған екен. Сөйтіп Нәзір Төреқұлов кеңес дипломатиясының тарихында белгілі тұлға болып тарихта қалды. Тағы да бір жаңағы Нәзір Төреқұловтың еңбегіне байланысты ғой, дипломатия еңбегіне байланысты. Жаңа кеңес үкіметінің болжай алмайтындығы алдағы уақытта, сол кездегі аймақтағы жағдайды дұрыс болжай алмағанның зардабы деуге болады. 92 жылы Ресей Федерациясын Алтайдай үкіметін уақытша басқарған, міндетін атқарған Егор Гайдар деген саясатшы, ғалым адам болды ғой. Сол Егор Гайдар былай деген екен. Кеңес үкіметі 1991 жылы құлаған жоқ. Кеңес үкіметінің құлауына әсер еткен жағдай 1985 жылғы Сауд Арабиясының мұнай саясатының зардабын дейді. Яғни мұнай өндіруші, мұнай сатушы елдер, қазір ОПЕК деген ұйым бар, міне соның мүшесі, кеңесі Ресей де қазір, Сауд Арабиясы да келісіп отырады мұнайдың шығаратын көлемін баған реттеу үшін, көп шығару, аз шығару. Міне Сауд Арабиясы 1985 жылға дейін мұнай шығаруды, сатуды жаңағы халықаралық ұйымдармен келісіп, бірлесіп отырған екен, белгілі бір деңгейде ғана шығарып. Ал бұл Кеңес одағына пайдалы болды. Кеңес одағы да мұнайды көп шығаратын, мұнай өнімдерін сататын ел. Мұнайдан түскен ақша кеңес экономикасының былайша айтқанда әгі жыртық тесіктерін жамауға кетіп отыратын. Міне Сауд Арабиясы 85 жылдан бастап мұнай шығаруды күрт көбейтіп жіберді. Кеңес одағының мұнайына бәсекелес болып, оның мұнайының бағасы түсіп кетті, сатылуы да азайып кетті. Сөйтіп Кеңес одағы 20 миллиард доллар зиян шегіпті.
Бұл жаңағы Егор Гайдар деген үкіметті басқарған адамның пікірі. Мұны бірқатар экономист ғалымдар да қолдайды екен. Енді Нәзір Төреқұловты жаңа айттық, мен дәрістің басында таныста бейтаныс, беймәлім деп. Тәуелсіздік алғаннан кейін Нәзір Төреқұловтың еңбегі, оның есімі дәріптеле бастады. Мынау Қазақстан Республикасының Мәскеудегі елшісі Тайыр Мансұров, дипломат, ғалым, Мәскеу архивтерін, Сыртқы істер министрлігін және басқа да архивтерін нетіп зерттеп, Нәзір Төреқұлов туралы деректер жинап тауып, яғни он шақты кітап шығарды. Бәрі де Нәзір Төреқұловқа арналған. Мұны білгеннен кейін жаңағы Сауд Арабиясының басшылығы Нәзір Төреқұлов туралы кітапты жаңағы орыс тілінен араб тіліне аудартып, 10,000 тиражбен Арабияда өз қаржыларына таратты. Міне, бұл да Нәзір еңбегінің бағалануы. Нәзір Төреқұлов туралы қазір халық көп біле бастады. Шымкентте, Түркістанда, Астанада мектептер, Астанада енді мүмкін берілуі осындай сәрекет жасалып атыр. Көше бар Астанада, Нұр-Сұлтан қаласында, Нәзір Төреқұлов атында. Жаңағы айтылған аймақтарда бірнеше мектептер бар. Бюст орнатылған бірнеше жерлерде. Нәзір Төреқұловтың мұражайы бар. Шымкент қаласында, Түркістан қаласында, Нұр-Сұлтан қаласында Нәзір Төреқұловтың мерекелік туғанының мереке жылдарына алған, арналған бірнеше ғылыми, халықаралық ғылыми теориялық конференциялар өткізілді. Мынау Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде Нәзір Төреқұлов зертханасы бар. Еңбектері дәріптеліп, оның мұрасы зерттеледі. Сыртқы істер министрлігі Нәзір Төреқұлов атында медаль шығарған дипломаттардың марапаттайтын. Мынау Нәзір танушы адамдар, ғалымдар қалыптасты. Белгілі қаламгер Жолтай Әлмәшұлының Нәзір Төреқұловқа арналған пьесасы бар. Ағылшын тіліне де аударылыпты. Міне, Қазақстанда тәуелсіздік жылдары Нәзір танушылар мектебі қалыптасты. Бұрын бірен-саран болса, тәуелсіздік жылдары қазір ондаған адам Нәзір мұрасын зерттеп, насихаттап жүр. Бірақ әлі де Нәзір мұрасы, оның есімі насихатталуы әлі де кемшіндеу деуге де болады. Әсіресе мына дипломатиялық қызметін ғалымдар, зиялы қауым, осы саланың мамандары болмаса көп біле бермейді. Енді бірер сөз ұрпақтар туралы. Нәзірден бірақ қыз бала қалған. Анель деген оқсы осы бертінде қайтыс болды. Ана екі рет үйленгенмен бірақ қыз бала екінші жұбайынан жаңағы орыс дәрігер одан ұрпақ қалған жоқ. Ал енді Нәзір Төреқұловтың жаңағы Анель Төреқұлова деген қызы Москвада тұрды, сонда өмір сүрді. Қиындықпен болса да әкесі халық жауы деп қудаланып атылып кеткенмен біршама тағдырдың оң қарауы мекен жақсы білім алды. Инженер болып, сосын Мәскеу ғылыми зерттеу институтында жұмыс істеді, авиаматериалдар. Содан зейнетке шықты. Жаңа басында айтып кеттік, жаңа Ыбырай Қажы Исмаилов деген Нәзір Төреқұловтың әулетінен тараған ұрпақ көп жыл ізденіп, 10 жылдан уақыт ізденіп, Нәзір Төреқұлов туралы Мәскеу архивтерін, өзбек, Орынбор, тағы басқа қалаларын ақтарып, Нәзір Төреқұлов туралы деректер тауып, ақырында Мәскеуден Анель деген қызын тапқан. Ол кісіге көмектесіп, ол кезден де зейнеткер, денсаулығы нашарлаған, көмегін беріп, еліне әкеп көрсетіп Түркістанға. Ақырында Нәзір жаңағы Анель Төреқұлова
өзінің әкесінің туралы құжаттар, сақталған фотосуреттер бәрін табыстайды жаңағы қазақ еліне. Және өсиет қалдырады. Мен әкемнің туып өскен жеріне апарып жерлеу деген, жерлеңіздер деген. Сөйтіп Түркістанға әкеліп жерленген екен. Міне қазақ дипломатиясының тарихында үлкен орын алған тұңғыш қазақ дипломаты Нәзір Төреқұловтың еңбегінің туралы бүгінгі дәрісімізді осымен аяқтаймыз.